Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мақсаты бойынша пайдаланылмай бос жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтаруды тапсырған болатын. Жүктелген міндет өңірімізде тиісті деңгейде орындалып жатыр. Былтыр облыстық жер инспекциясы басқармасының мамандары 500-ден астам тексеру жүргізіп, 8 ауыл шаруашылығы алқабын тәркілеп алу жөнінде шешім қабылдаған. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Солтүстік Қазақстан облысы аграрлы аймақтардың бірі дейміз. Топырағы құнарлы, жауын шашыны мол. Бірақ сонда да өңірімізде кейбір шаруалар сол жердің ырысын жөнді пайдаланбай отыр. Былтыр облыстық жер инспекциясы басқармасының мамандары 627 000 гектар жерге 560-қа жоқ тексеріс жүргізіпті. Нәтижесінде 338 заңбұзушылық анықталған. Оның 224 бүтін 2 000 гектары жайылым жерлері болса, 46 бүтін 6 гектар егістік алқаптары. Касательно земель сельскохозяйственного значения. Біз ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді қайтарып алмастан бұрын оған тексеріс жүргіземіз. Бірінші жылы инспекторлар шаруаға барып ескерту жасайды. Осылайша оны бақылауға аламыз. Егер 2 жылдың ішінде адам оны ескермей жатса, істі сотқа береміз. Сол жақта нақты шешім шығады. Осылайша былтыр қателіктерді жою мақсатында 300 ескерту жасалыпты. Ал ескертулерді елемеген 31 жанға сот 7 миллион теңгеге жуық айыппұл салған. Жалпы 25 жер учаскесі қайтарып алынды. Оның 16-сы қала бойынша, ал 8-і ауыл шаруашылығына байланысты жерлер. Біздің мақсатымыз әрбір гектарды бос қалдырмай, оны тиімді пайдалануға беру. Егер ол коммерциялық мақсаттағы жер болса, онда үй тұрғызылуы керек. Ауыл шаруашылығы алқаптары болса, өнім алыну. Ирина Микотинаның айтуынша, өткен жылы тәркіленген 7,5 мың гектардан астам жер телімдерінің басым бөлігі Айыртау ауданына тиесілі екен. Яғни бұл аумақтан мемлекет меншігіне 4296 гектар қайтарылып алынған. Ал облыс орталығында құрылыс мақсатында берілсе де тиісті бағытта қолданылмай келген 22,5 мың гектардан аса учаске тәркіленіпті. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна.